сонымен кеш жарық, құрметті қауым, серіктестер, осы WebToken Profit-тің жаңадан қосылған жоба 1090 қазақ тілінде ұсынылады. Менің атым Күмісбекова Айгүл. Бүгін 18 наурыз 2021 жыл. Так, қазіргі таңда 1090 деген проектіміз, жобамыз өте күшті, өте керемет болып жатыр. Және оның құндылығы соншалықты, тек қана оны зерттесек болғаны. Өте керемет қазіргі таңда жоба болып тұр. Жалпы біздің WebToken Profit деген қауымызда көптеген жобалар, әр жоба өзі қызықты да және табысты болып келеді. Соның бірі сол осы жақын арада қосылған 1090 деген. Және соңғы жаңалықтарға естіген шығарсыздар, қазір WebToken Profit ребрендинг жасап, өзі Vekko деген қауымға біз ауысып келе жатырмыз. Енді 1090 деген проектіде, жобада бізде екі түрлі табыс болады екен. Активті және пассивті. Соны қарастырайық. Кешір. Так. Осы 1090 деген проектіде біз егерде басында көргендей, жаңағы адамдарды шақырып, ұсынып, және табысты, активті табыс табуға болатын жолын көрдік. Енді оның екінші жолдары да бар екен. Екінші оның жалпы бағыты пассивті табыста болып есептеледі. Енді осыны қарастырайық. Ең бастысы не істеу керек? Бізде осы 1090 деген жобада 4 түрлі лицензиялар бар. $30, $300, $3000 және $15000 деген лицензиялар бар. Оның айырмашылығы неде? Олардың айырмашылығы, мысалы, $30 лицензияны алатын болсақ, о деген пассивті түрде біз $300-ға дейін Райда деген соңғы бізде токенымыз пайда болған, осы Райданы табуға болады екен. Яғни стейкинге құрып, қойып, оны жылдық мөлшерден 50%-ға дейін табыс береді. Енді біз $30 лицензияны алатын болсақ, әрбір кірген, біз осы жобаға кіргенде $30-дан ең кіші баға дегенмен минимум бағасы $30-дан басталады. Басқа біз неге лицензияны ала алмаймыз? Тек қана осы $30-дан бастаймыз да, ары қарай біздің өзіміз жолымыз басталады. Табыс табу жолы басталады. $30 болып қойған кезде, ең бастысы бізде екі деңгейден тұратын саты бар. Бірінші жолда, бірінші деңгейде 5 адамды шақыру керек. 5 адамды шақырып болғаннан кейін, сізде 1090 деген өзінің жалпы аттамасы 11-ші жолға, бірінші деңгейге, егер де сіз 5 адамды шақыратын болсаңыз, сіздің табысыңыз, шақыру табысы сізге компания 10% шотыңызға табыс табуға болады. То есть сол жерге кіріс болады. Ал енді бірінші адам шақырып, тағы да өзінің екінші адам шақыратын болса, екінші деңгейде, онда сіздің кіріс табысыңыз 90%-ға көбейеді. Яғни, барлық адамдар $30-ға қосылатын болса, бірінші адам, бірінші деңгейдегі серіктестен сіздер $3 пайда табасыз, ал бірінші деңгейдегі серіктес тағы өзінің астынан тағы да 5 адамдай шақыратын болса, онда одан сіз екінші деңгейден 90% пайда табасыз. Яғни $27 болып есептеген. Сонымен бұл бірінші жолымыз, бірінші бастайтынымыз лицензияның басы. Бірінші жолда 5 адам, ал екінші деңгейде 25 адам толық болу керек.
сол болу керек. Және сол бостан сіздердің жаң табысыңыз, бұл активті табыс. Яғни тез арада оны бір сағатта немесе бір күнде немесе бір аптада өзіңіз жүріңізге байланысты болады. Жылдамдыққа қандай болады, сол шақыру адамдардың шақыруыңызға байланысты болады. Ал екінші жаң пассивті деген, яғни оның құнылығы. Сізде өзіңізде депозит емес, жаңағы $300-ға дейін сіз өзіңіз стейкинге қоя аласыз. Яғни тапқан райдаларыңызды стейкинге қойып, сізге күнделікті бұл жаңағы токендерді тауып отырады. Яғни сіз жай ғана өз кабинетіңізде ақшаны ұстамай, оны стейкинге қойып, 50%-дық жылдық 50%-ға шығуға болады екен. Мысалы, 100 райды болатын болса, жаңағы шотыңызды стейкинге орта есеппен, онда бір жылдық есебінде бізде 50 райда табылады екен. Осы пайда болады. Міне. Енді $300 лицензияны алатын болсаңыз, онда сіздің жаңағы лимитіңіз көбейеді 3000-ға дейін. Яғни 3000-ға дейін қоюға болады. Сіздер өздеріңіз білесіздер. Біздің жаңағы 1090 деген сайтымызда бір райданың құны $15. Яғни $30 лицензияға стейкинге біз тек қана 20 райда қоя алады екенбіз. 20-ны 15-ке көбейтетін болсақ, бұл $300 болып саналады. Қалған райды да тек қана шотыңызда тұра береді. Немесе келесі $300 лицензияны алуға болады. Енді $300 лицензияны қалай алуға болады, ары қарай қарастырамыз. $300 лицензиясын алған кезде сіздің шектеу лимитіңіз көбейеді, яғни сіз $3000-ға дейін райда стейкинге қоя аласыз. Осындай мүмкіндіктер бар. Енді осы 1090-да тек қана райда түрінде емес, бізде векті ауыстырып, конвертацияға өтіп, біз райдаға да көше аламыз. Бұндай да мүмкіндіктеріміз бар. Яғни, кімде век болатын болса, осы стейкинге аударып, осы 1090 жобасына аударып, конвертация жасап, райдаға ауыстырып, стейкинге қоюға болады. Ол жерде де $300-ға дейін тек қана лимитіміз $30 лицензияны айтып отырмын. $300-ға дейін ғана біз жаңағы стейкинге қоя аламыз. Қалғандары ары қарай қазір қарастырайық. Енді қорыта жалпы мына 1090-ның зерттеп қарасақ, зерттеп түсіну үшін біз қалай столдан столға, енді былай айтқанда $30-лық, $300-лық столларда және $3000-лық стол деп айтайықшы, бұрынғы немесе бойынша және 4-ші столға өту үшін. Бірінші столымызда 5 адам, екінші деңгейде 25 адам болатын болса, сіз жаңағы келесі лицензияны сатып алып, сіз екінші столға көшуге болады. Немесе сіздер бірінші 5 адам астында бірінші деңгейде 5 адам жабылатын болса, райданы сатып алу арқылы биржадан сатып аласыз ба, немесе басқа неден аударасыз ба, өзіңізде жаңағы бізде райданың табу жолдарын, егерде Profit Bot деген жобада қарайтын болсақ, бізде пакеттер, сондай премиум пакеттер болған, $500 және $50 пакеттер қазірге бастап, соңғы рет $30 және $10 пакеттеріміз бар болған. Сол жерде де райды табуға болушы еді. Табуға болғанда жаңағы 200 күнге қойып, сіздерде райдалар пайда болған шығар. Егерде райданы қайдан алам деп ниеттенсеңіздер, көбісі райданың өзінің Profit Bot-тағында райда бар екенді білмейді. Сол Profit Bot жобасын ашып қарасаңызда, сол жерде райдалар болуы мүмкін. Егерде бір райда болатын болса, жаңағы дереу арада 1090-ға ауыстырсаңыз да болады.
бұл өте керемет жоба. Мына жақтан бір активтен екінші активке өтіп, жағы өз табысыңызды көтеруге болады. Мына жерде үлкен мүмкіндіктер беріп отыр. Соған байқаңыздар. Яғни егер де сіздер бірінші жолда, бірінші деңгейде 5 адам жазылатын болса, сіздер $300 пакетке өтуге жолыңыз ашылады. Ал егер де жағы $300 сіздер жағы не биржадан сатып алуға болады райдан ұя, сізге көшіру арқылы. Немесе, егер де $300 жетпей жатса, жағы бірінші деңгейдегі адамдарымызға көмектесіп, екінші деңгейді құрастырсаңыз, сол жерден жағы әрбір неден екінші деңгейден табысыңыз 90%-ға дейін $27 жағы пайда кірсе, сізге жағы $300 келесі қолға өтуге мүмкіндіктеріңіз ашылады. Мына слайдты қарасаңыз, сонда мына жерде жазылып тұр, жобаға қатысу үшін серіктес $30 тұратын лицензия сатып алу керек. Төлем райданың жобасының курсы бойынша жүзеге асырылады. Лицензия сонымен қатар 2 деңгейлі модульді бизнес орны болып табылады. Орында төленгеннен кейін серіктес алғашқы 2 модульге кіреді. Оны жабу үшін қатысушының жолын толық құрудың керек, яғни бірінші қатарда 5 адам, екінші қатарда 25 адам болу керек. Сонда сіздің жағы неңіз бірінші столыңыз жабылады. Реинвест жасау үшін қайтадан аласыздар. Қайтадан реинвест, қайтадан орын аласыздар. Немесе лицензияны көбейтіп, $300 да өтуге болады. Жалпы $300 өту жолдары. Міне, бірінші жолда 5 адам қатысатын болса, сіздер толығымен жаңғы лицензиясы жоғары менде мүмкіндіктеріңіз бар, көшуге мүмкіндіктеріңіз бар. Сол сияқты жаңғы $300 біз егер де лицензияны алатын болса, бұда кішкене қысқартылған, яғни 5 адам емес, жаңғы бірінші деңгейде 4 адам, яғни 4 адам қайдан келеді? Сіздің астыңызда жазылған бірінші столдағы кісілеріңіз, сол серіктестеріңізге көмектесіп командамен жұмыс істейтін болса, онда екінші столға тезірегайда осы сіздің артыңыздан кіріп жатады. Яғни бірінші деңгейде 4 адам, ал екінші деңгейде 16 адам болатын болса, бұдан да пайда 10-90 жағы пайдамен кіріс пайда болады. Бірінші деңгейден 10% және екінші деңгейден 90% пайда болады. Енді сол сияқты $3000-ға да көшуге болады. Бұда да қысқартылған $3000-дың лицензиясын алатын болса, бұның жаңа райды табу деген стейтінде көбейеді. Жаңа айтқандай $3000-ға алатын болсақ, бізде стейкингдің лимиті $30000-ға дейін шектеу болады. $30000-ға дейін, яғни сіздер биржадан сатып алып, немесе өзіңіз жаңа серіктестеріңізге мотивация беріп, командамен жұмыс істесеңіз, бұл жерде өте үлкен табыс алуға болады. Яғни стейкингге қойып, жаңағы райданы көбеюге мүмкіндік ала аласыз. Сол сияқты осы жерде айта кетейін, $15000-ға алатын болсақ, онда біздің лимит шектеуіміз ұзарады. Оның несі $300000-ға дейін біз райданы таба алады екенбіз. Бұл жағы түсінікті болған деп ойлаймын. Соңғы столды көрейік. Соңғы столымызда егер де біз $15000-ға біз жаңағы лимитті лицензияны сатып алатын болсақ, бұда да 2 деңгейлі, яғни бірінші деңгейден 10%, екінші деңгейден 90% табыс болады. Мұнда бірінші деңгейде 2 адам қатысушы болады, және 2 адам, екінші деңгейде 4 адам жабылғаннан кейін толығымен жаңағы матрицаның жобасын бәрі орындаушы болып
орындалды болып есептеледі. Және егер де өздеріңізге өз еркілеріңіз тағы да реинвест жасап, тағы да инвестиция жасасаңыз, тура осы жолдарын қайталауға болады. Әр модульде автомат түрде қайта реинвестиция, яғни реинвест жасау екі жол толығымен тауарлатын кейін жүзеге асырылады екен. Енді санап, енді осының жаңа табысын санап көрейік. Жалпы егер де сіздеріңізге ұсынатын калькуляторыңызды немесе тоқтаңызды алып, жаңа кәдімгідей жазып есептеуге салайық, және сіздерге өздеріңізге қызықты болады, және есептеуге бұл жобаны түсінуге де толық былайша айтқанда қондыруға, миға қондыруға болады екен. Бірінші мысал, бірінші модульді, яғни бірінші лицензия $30 бастасақ, оның табысы 10% дедік, 10%-дің 5 адамнан $30 санасақ, бұл $15 болады. Өздеріңіз санап көріңіздер. Және екінші деңгейде 25 адамды $30 көбейтіп, оның 90%-ын алсаңыз болады. Сонда бұдан шығатын, 663 доллар. Так, 663 доллар дейді. Бес адамнан, кішкене кешіріңіз сұраймын, бес адамдық, егер де біз 10%-ын алатын болсақ, бұл $3, иә, $3-ды $15, ал енді жаңағы $15, так, 25 адамды біз 90 несін $30 көбейтсек, 750 және көбейтеміз 90%, 675 675 қосылған 15. Сонда бірінші деңгейде 690 болады, минус $30 десек, 660 болу керек. Сонда таза табысымыз 660 болу керек. Енді жарайтын кезде қателік кеткен шығар, енді өздеріңіз санаңыздар. Екінші модульдің табысын көрейік. Сонда төрт адамнан жаңағы санап көрейік. $300-дан 10%-ын санасақ, бұл $30. $30-ды біз жаңағы сол сияқты төрт адамға көбейтсек, және бұдан шығатын табысымыз есептелер, біз $30-ды 4 адамға көбейтсек, бұл $120 болады. $300-ды біз 16 адамға көбейтетін болсақ, және көбейтеміз 90%, 4170 шығып тұр. Сол сияқты үшінші модульді қарасаңыз, үш адам болу керек. Бірінші деңгейде $3000-ға көбейтеміз, оның 10%-ын табысын табамыз. Және екінші деңгейде 9 адамның $3000-ға көбейтіп 90%-ын аламыз. Бұда бізде талатын табысымыз 22500 доллар. Төртінші модульде балансымыз, сонда 2 адам $15,000-ға көбейтетін болсақ, және 10%-ын алып, екінші деңгейдегі 4 адамнан $15,000-ды 90%-ға көбейтіп, 13500 алып сасақ, 43500 доллар пайда болады екен. Бұл маған, кешіріңіздер, бұл маған таблицаны берген,
негізі мен былай жалпы мына жерде толық калькуляторға салып есептеу салмаған екенмін, еш жасаймын. Енді сонымен қарай бізде шығатыны бірінші модульде $663 табысымыз, қосылған 4170 екінші столдан, үшінші столдан 22500, төртінші столдан 443500, және біз лицензияның біз алыстасақ $30, $300 және қосқанымыз, үлес қосқанымыз $3000 және $15000 алыстасақ толығымен $52503 шығады екен біздің салғанымыз. Сонда ең бастапқыда $30 бастадық, осы жолды бәрін бітіргеннен кейін сонда біздің табысымыз $52503 екен. Мұның былай айтқанда бастапқы кіріспен 175 мың пайызды құрайды екен. Бастапқы жарнадан, яғни $30 біз қостық, кісілеріміз, командамыз жинадық, бәрін орындап жолымызға кірісіп табысымыз. Бұл активті табыс деп ойлаймын. Оған тағы да қосқан кезде, егер де стейкинге қосатын болса, бұнда пассивті табыс болады. Мына жерде мен есептеуді тек қана активті табысты есептеп отырмыз. Активті табыс дегеніміз біз өзімізге жаңадан қосылған серіктестеріміз немесе командамыз бар болса, осыларға қосып тез-тез столдарды жабу арқылы өтуге болады және табыс табуға болады. Мына жерде табыс табуының әр кімнің мүмкіндіктері бар. Бәрі бірдей $30 бастап, осылай жүру жолдары болады екен. Сонда қарағанда, $30 бастап, $30 пайдасы үстінен көретін 175 мың пайызды құрайды екен. Қорыта айтқанда, $30 салып, автоматты қайта реинвест жасау арқылы, әр қатысушы шексіз пайда алады екен. Бұл осындай жағы жолда өте қызықты. Қазіргі таңда өте жағы жақсы түрінде жүргізу жатыр. Кейбіреуі түсініксіз жағдайлары бар. Бұрынғы матрица біздің өзімізде өткен матрица деген жобалардан қарағанда бұл өте ерекшелік бар. Бұнда матрицамен көбісі шапастырады. Бұда мүлдем жобаның ерекшелігі. Мына жерде қосылатын тағы да бізге пайдасы, маған көп жақсы ұнағаны, бұл пассивті табыс, яғни шексіз шегімен, яғни лицензияға байланысты мен стейкинге жағы райданы алып, өзіме табысымды қойып, жағы стейкинге қоя алады. Яғни маған осы жағы өте қызықты болды. Себебі ертеңгі күні райданың бағасы өскен кезде өзімде кабинетімізде қор ретінде райда жиналып отырады. Енді сұрақтарыңыз болса жазыңыздар, мен мүмкіндігінше жауап беремін. Мүмкін кімде қандай сұрақ бар? Қазіргі райданың бағасы неге қарағанда биржада 15 емес, бүгінгі немен санағанда биржадан көруге болады. Өте жақсы ұсыныстар бар. Тезірек алып өзіңіз стейкинге қоюды ұсынамын. Қазақшасы рекомендуй деген. Қазіргі мысалы $8-$9 дейін биржада райданың бағасы болып тұр. Сондықтан да өте үлкен мүмкіндіктер болды. Мына жерде 10.90 деген жобада жалпы $30 кабинетті ашу үшін бізге 2 райда жеткілікті. Себебі бұл жобада райданың бағасы $15 болып тұр. Сонда бізге 2 райда жеткілікті. Райда бізде қайдан пайда болады? Соңғы кезде профит блокта
және скрипт акселератордан табуға болады. Осы проект, екі проекттен алуға болады. Және чектер де бар, чектер дегенде ол әлі жабық, мен бірақ та сол жерде де райды тауға болады. Оның әлі ашылған жоқ, бірақ чектерге қоятын адамдар өзінің сол жерде райда мен және ректен тағы да сондай табыс жатыр. Сұрақтарыңыз болса, сұрақтарыңыз қойыңыздар. Кімге түсініксіз, кімге түсінікті, дауысым қалай естіліп жатыр. Сұрақтарыңыз қойсаңыздар. Соңғы кезде 10-90 деген жағы жобамыз өте керемет болып жатыр. Ең басында мен қосылған кезде осы жерде адам шақыру деген сондай мен өзімді инвестиция жағынан жақсы көремін, өзім салып, өзім үшін зерттеген жақсы көремін. Ал енді мұнда адамдар шақыру деген сол сөздер болғаннан кейін кішкене былай шағарғанда осы жобаға жүрегім жақпай еді. Енді бірақ та оны зерттеп ішкі дүниесін қарағанда, ішкі дүниесі болғанда енді пассивті райданы істейтінге көбейту деген сондай мүмкіндік бар болғаннан кейін маған өте жоба ұнады. Соңғы кезде бір екі күннің ішінде өзінің жаңағы матрица дейді ғой, 5 адам 25 адам тезірек жабылып екінші столға көшіріп алдым. Сондықтан да осыны жаңағы жобаға дұрыстап қараңыздар. Бәріміз ойдағыдай болмайды, бірақ мына әрбір жаңағы компанияда ұсынылған жаңалықтарға еніп бірге жүріп табысты болайық. Кімде қандай сұрақтар бар? Бұл жерде бірнеше азаматтар отыр. Мүмкін сұрақтарыңыз бар болса, жазыңыздар. Кішкене активті болсаңыздар, вообще күшті болады. Атқарысып табысты болайық. Сұрақтарыңыз қойыңыздар. Мүмкін орысша айтайын ба? Біз орысша тыңдап үйреніп қалғанбыз, ғалымды қазақ тілінде жүргізетін болсақ, біз кішкене не боламыз? Активті емеспіз. Пассивті болып отырамыз. Так, сұрақтарыңыз? Алло? Сұрақтарыңыз бар ма? Жоқ па? Кімге қандай сұрақ? Так, енді сұрақ болмаса, бұл 10-90 деген жоба ұнайтын болса, қосылыңыздар, зерттеңіздер, және жаңадан егер де сізге не болатын болса, қазір мына жерде бір сұрақтарды қайтадан дауысым естілмей жатыр ма? Дауысым естілмей жатыр ма? Сұрақтарыңыз. Қорықпаңыздар, сұрай беріңіздер. Жағы шақырған адамдарымызға аплайнер дейді ғой қазіргі таңда. Немесе спонсорларыңыз сілтемесін алып, тіркелсеңіздер болады, тезірек тіркеліңіздер. Қазір мысалы сағат 11-де ProfitBot-тағы райда пакетлер тоқтатылады деп отыр. Одан кейін қайтадан ондай мүмкіндіктер болмайды. Тезірек қосылыңыздар. Әрбір жасаған жобадағы барлық қадамдары санаулы және есептеулі. Искандердің ойлаған ойлары әр адам табысты болсын деп өзінің арман жоспар қойып отыр. Өте керемет. Жалпы біздің осы Зетта деген қауымының әрбір жобасы табысты, тек қана оның ішіндегісін зерттеп түсінсеңіздер болды. Зерттеңіздер, қараңыздар және табысты болыңыздар.
біреуге жақсы естіледі, біреуге нашар естіледі. Ал енді сұрақтарыңыз болмаса, қош сау болыңыздар, кездескенше және табысты болайық. Сау болыңыздар. Мен тоқтатайын.